Assalamu alaikum, efirde kününün ahmiyetli vakiyaları menen xabar informasiyalık bağdarlaması. Usunday daңqlı sanedi elimizdegi her bir tarau öz jetiskenligi menen kütüp almaqta. Äsiresе bayram qarsağında respublikamızdıñ bir qatar aymaqlarındagı sosiyallıq hem xizmet körsetuu obyektlerinin paydalanuuga tapsırılıuı turğunlardıñ turmusunan elede abat boluun taminlöge qaratılgan. Xabarçılarımız paydalanuuga tapsırılgan obyektlerden söz etedi. Балалардын саламат һәм билимле жетик инсанлар болып жетилсүнде бакча тәрбиясы жүдә әһмиятле орын тутады. Кожелле районы Таскупр макам буқаралар жыйын аймагындагы 15-нче санлы мемлекеттик мектеп кешкенге билимлендирүү шелкенинде жергиликтүү бюджет эсебинен ире оңолуу жумуштары алып барылып, байрамды пайдаланууга тапшырылуу жергиликтүү тургундарды кубанычка бөлөмөктө. Билимдерге айналышуу марасимде сөзге чыкканлар элимиздин мектеп кешкенге билимлендирүү шелкенлеринин кызметин жакшылау, эң алдыңгы сырт эл тажрибесин енгизүү, һәр тараптуу заманбап система жаратуу бағдарында әмелге асырылып отырған жұмыстарға айрықша тоқтап өтті. Бұдан соң мемлекет бұл жерде балалар үшін жаратылған қолайлықлар менен жақыннан танысты. 12 топарымыз толық іслеп, қазіргі уақытта қамырау 360 балаға асты. Қазіргі уақытта мүшелкеміздің ішінде балалардың тәлім-тәрбие алуы үшін шарайатлар жаратылып берілді. Бұдан бақшамыздың жәмәті һәм ата-аналардың қуанышы шексіз. Ойын майданшалары ірі оңлау жұмыстарынан өтіп, заманауи типке келді. Районда балаларды мектеп кешкенге билимлендирүү шелкемелерине камтуу көрсөткүчүн жогорулатуу багдарындагы силердин натыйжесинде шаңарахлык балалар бакчаларынын ачылуу да тургундар үчүн бир канча кулайлыктарды туудурып атыр. Шагала көл макам буқаралар жыйын аймагында 50 орунга мөлчерленген Бундер кент атамасындагы балалар бакчасынын ачылуу жас аулат үчүн ахмиятлүү болгон дастапкы баскычтагы таалим тарбияны берүүдө үлкен роль аткарады. Алдын балалар бакчасы болмаган аймак тургундары үчүн бир күндүн өзүндө 2 шаңарахлык мектеп кешкенге билимлендирүү шелкемин ашылуу аймак тургундары үчүн хакыйкый байрам саугасы болду. Kids Team атамасындагы балалар бакчасынын шелкемелештирүүчүлөрү де балалардын кызыгуучулугун эсепке алып, аларга мектепке шекемге болгон дәврде ар тараптуу пукта таалим тарбия берүү, дүйнөгө көз карасын кеңейтүү сыяктуу ахмиятлуу маселелерге айрыкча этибар каратпакта. Самангөл ауыл буқаралар жыйын аймагындагы Камшышал эл атында жумуш баштап аткан шаңарахлык мектепке шекемге билимлендирүү мекемеси 25 балага таалим тарбия берүү имкониятына ээ. Топар бөлмөлөрүндө жаратылган кулайлыклар ар бир баланын кабилетин эсепке алып, алар менен шугулануу мүмкүнчүлүктөрү ата-аналарды да кубанычка бөлөмөктө. Районда бүгүнкү күндө келечек аулаттын билимле һәм жетик инсанлар болуп тарбиялануу үчүн жаратылып аткан мына ушундай мүмкүнчүлүктөр эртеңки күнү өзүнүн унамдуу натыйжесин берүү табий. Ертеңгі ұлы келешегіміз жаратушыларын бүгін жаңа Өзбекстанның жас наушелер мысалында көреміз. Себебі олар үшін мамлекетімізді жаратылған имканият һәм шарайатлар мектепке шекемге білімлендіру мекемелерінен басылып, түрлі балалар майданшаларына шекем соңғы заманауи типте құрылып пайдалануға тапсырылып жатыр. Пайтақтымыздағы Ақжағыс макам буқаралар жиын аймағына қарасты 21-ші салы кіші район. Биылғы қарайсыздық байрамы бұл аймақ тұрғындары үшін 30 жылдық қарайсыздығына арнап міне іспілермеліміз біздердің балаларымызға ақылықтарымызға не шариат жаратып майданшаларды құрып беріп атырыпты. Балаларымыз сондай қуанышта міне күліп ойнап шадланып міне үйдің қасында былай-былай кетпейді. Нұранилар үшін демалатығын орнына ісіліп беріп қойыпты. Ар жағында міне спортпенен шұғылданаман десе оған да жай салып міне әммесін осы заманға сәйкес ісіліп беріп қойыпты. Міне аяқларымыз ылай болмайды, мына тротуарларды ісіліп беріп қойыпты. Көп шарайатлар бар біздерде, жақсымыз. Аспаны ашық, елі тыныш, балалар білімлі, ақылы. Осы елде жасап отырғандарымызға жүдә қуаныштымын. 6 жасар Айдананың бүгінгі қуанышында шек жоқ. Ол үй алдында заманауи үсілді құрып пайдалануға тапсырылған балалар майданшасын құрған құрылысшы ағаларына айрықша міндеттер екенлігін білдірді. Алдым мұндай үй бетлерімізде мұндай мойыншықтар жоқ еді. Ұзақларға барып ойнайтын едік. Енді үйбеттің алдына ойнайтын майданша құрып берді. Мына ағаларымызға рахмет дейміз.
500 milyon сум каржы эсебинен пайдаланууга тапсырылган балалар майданчасы балалардын зауклуу оюн күлкүсү менен жана де пайызга толду. Ушул орунда жана бир маалымат. Өзбекстан Республикасы үй-жай коммуналдык кызмет көрсөтүү мекемеси көп кабатлы жайларды ири һәм жеңил оңдоо, жылылык таминаты объектилерин куруу боюнча инженеринг компаниясы, мамлекеттик унитар карханасы, Карагалпакстан Республикасы аймактык филиалы тарабынан республикабызда көплөгөн иштер амелге асырылмакта. Аймак халкынын парыван турмушта жасоо жолунда көп кабатлы үйлер атрапları асфальтланып, автомобиль туратугуна орулар да исленген. Нүкс қаласының ішінде 46 көп кабатлы жайдың төбе бөлүктөрүнө заманауи профнастил шифр менен капланды. Мына көрүнүштөгү 12 жерге балдар майданчасы курулду. Пиядалар өтүү жолдорына бетон дорожкалар төсөлдү быйыл. Бир канча жумуштар алып барылды. Бул жумуштардын баары Арыл фонду Jamgarması fondu hesabından amelge asırdı, harcısı hesabından bu jumsalar. Bundan başka da, endigi jıllarga da usunday jumsaların izin jalgastıru boyunca isrejeler islenbekte bugünkü günde. Albette dünyanın gözallığı hem kuanşı balalar menen, olar üşün jaratılgan ımkane tam şariyatlar ertengi ulu kelişegimizde öz natijesin beredi. Asiresi aspanı aşık, tınış elimizde jasaushı her bir insan bar eken bugüngüdey jetiskerlik hem ravajlanulardın negizi garisizlikten tikari ekenligin bugün jane bir marte anlamakta. Турмусумуздун һәр бир бөлегинде жумус алып барып атырган кексе әүләт вәкилләренең минет тәҗрибәләре яшьләр өчен үрнәк булганы бар гап. Солыктан да елебездә һәр даим итибарда. Гарәсилегебезнең 30 еллык байрамы карсагында кекселәребезгә яне дә хөрмәт күрсәтелмәкте. Жаңа Өзбекстанда еркин һәм парыван ясаяк сүрене тикарында бүткүл республикабыз буйлап Өзбекстан Республикасы мәмлекетлек гарәсизлегенең 30 еллыгы мөнәсәбәте менен төрлеше иләҗләр баслап җибәрелде. Канкул районы урайындагы мәдәни демалу орынларынан берində шөркүнләштерелгән 3 әүләт очрашуы иләҗне райондагы минет нурланилары, педаи яшьләр һәм хаял кызлар катнашты. Җыйналганларда Карагалпакстан Республикасы мәхәллә һәм шаңаракты куллап-куатлау министрлыгы һәм район хакимлеге мәмлекетебез гарәсизлегенең 30 еллыгы байрамы менен кутлап усы дәвр аралыгында кул җиткән табысларды жоқары ұлғылады. Хақиқатында да мемлекетімізде әмелге асырылып атырған реформалар негізінде халық парауанлығы, ел жұрт рауажлануы, жасылардың сенімді келешегін тәмілеу сияқлы ұлы мақсетлер жәмінескен. Мемлекетіміз ғаресізілігінің өткен қысқа дәуірі ішінде елімізде жәмиетті жаңалау һәм демократластыру, социалық, экономикалық, сияси, мәдени һәм рухи ағартушылық тарауларын рауажландыру бағдарында реформалар ізшілікпенен дауам еттірілді. Жасылар сиясаты һәм келешегімен байланысты әләжларға айрықша әтібар қаратылды. Ілім, білімдендіру, іслеп шығару саласында шетел инвестициялары негізінде жаңа жұмыс орындарын жарату, халықтың банкілігін тәмілеу арқалы тұрмыс абаданшылығын асыру, кәмбағалықты қысқарту тикарғы мақсетлерден біріне айланғаны алтын ана диярымыздың дүния елдері арасында өзінің мүнәсіп орнын иелеулеріне ымкан жаратты. Міне осы жолда минет ісілеген һәм қазіргі күнде де жастарға үлгі болып халық қожалығы тарауларының рауажлануына лайықты үлестерін қосып келатырған минет нұраниларын қанша ұлғайсақ та арз еді. Не шақырып құрметтеп атырды. Районда байрам болып атырды. 30 жылдың ішінде сондай өзгешеліктер болып атыр. Не деген құрылыстар кетіп атырды. Мекемелер салынып атырды. Біздер бұған қатты ризамыз. Көп жұмыстар істеніп атырды. Құдайымсы шаршамайық. Районда халық қожалығының барлық тарауларында пидайлық пенен минетсілеген бір қатар нұраниліға район хәкімлігінің байрам сауғалары тапсырылды. Халқыл районның халқы атынан құрметлі президентімізге мың-мың рахметлер айтамын. Сон нәрсеге түсіп, халқымызды районды бір белгілі дәрежедегі районлар қатарына қосты. Бүгін нұрани аталарды, нұрани аналарды құрмет қылып, құттықтап отырды. Әмі үшін рахмет, оларға күш-қуат, бекем денсаулық тілеймін. Халқымыз абат, еліміз тыныш, дарямыздың сағасына берекет беріп, еліміз гүліне бергей, жайнай бергей. Дәстүрхан атрапында жәмілескен нұранилар өзлеріне көрсетіліп атырған бұндай ғамқорлықлардан шексіз мінеттар екенліклерін білдірді. Мәмекетімізде ғаресізлік жылларында районда әмелге асырылған құрылыс абаданластыру, білімдендіру һәм халықтың денсаулығын сақлау, халық қожалығының һәм басқа да тарауларында ерсілген жетіскерліктер жоғары бағаланды. Жиналғаларға районлық мәдениет бөлімінің байрамға арналған концерт бағдарламасы ұнам етілді. Районда бұндай байрам ләжләрі түрліше мазмұнда дауам етіп атыр.
Шымбай райондағы пайызлы орылардың бірінде шүргеместірілген Байрам Ләжінда ұзақ жылар елімізге қызмет көрсеткен, жасларға ұстаз болған, әмде районның рауажлануына үлес қосқан белсенді нұранелер. Ауыл ақсақаллары жан болып бүгінгі абадан тұрмысымызға шүкіршілік білдірді. Дастурхан атырапындағы мазмұлы сәуетлесулерін тыңлар екенбіз, олардың алтынға тең өмір жолы, келешек әулет үшін хақиқи тұрмыс мектебі екенлігін сезінесің. Кекселерді қадірлеу, ертеңгі күн иелерін баркамал етіп камалға келтіру мемлекет саясатының ахметлі бағдары сыпатында қаралы батырғалығын айрықша атап өтті. Байрам кешесінде шығып сөйлеушілер. Нұранилерді қадірлеп олардың құрмет ізетін орнына қоюда істе біздің халқымыздай кеңпейіл, мехір мұрубетлі қалық болмаса керек. Бұл дәслеп шаңарақта перзентлерінің атанаға ғамқорлығы, мехри балығында өз көрінісін таппақта. Біз һәр бір істе әлбетте жасыл көлдердің тұрмыс тәжірибесіне сүйенеміз. Олар менен мәслихатлесеміз. Әсірлер дауында қалыптасып, милли қадірият дәрежесіне көтерілген бұндай мүнәсібет қазіргі күнде президентіміз басшылығында әмелге асырылып отырған реформалардың тикарғы жөнелісілерінің біріне айланғанлығы хақиқат. Байрам Ләжінде нұранилердің һәр біріне құрмет ізет көрсетіліп, байрам сауғалары да тапсырылды. Қарешілігіміздің 30 жылығы бұл халқымыз үшін ең бірінші, ең жоғары байрамы сапналды. Осы отырған ветеринарлар қарешілікті алуда, оны бекемлеуде, қанша қиыншылықларды басынан кешіріп, бүгін үшіндай күнге жетісіп отырмыз. Құрметті президентімізге рахмет. Нұранилеріміздің бір кесе шай үстіндегі сәубеті, кеулерге қонымлы мүлли халық қосықлары, хамнамалары менен еледе мазмұлы болды. Кегелі райондағы пайызлы орларының бірінде ұзақ жылар районының гүлдеп жасынауына салмақлы үлес қосқан, қазір хүрметлі дем алыста отырған нұранилер ауыл ақсақалары үшін байрам дастырханы жайылды. Әлбетте елімізде ұсындай нұранилерге айрықша хүрмет етібар көрсету, олардың саламатлығын бекемлеу, тұрмыстық тәжірибелерінен нәтижелі пайдалану, өміріміз дауамшылары болған жастарымыздың айдын келешегін тәмелеуге қызмет етеді. Біздің милли қадіриятларымыздың да бірі жасыл көн инсанларды қадірлеуге қаратылған. Кекселерге хүрмет көрсету де әзелі қадірият. Халқымызды ауызбіршілікке бастап, адамлар арасында мехір-ақыбет һәм достық қарым-қатынастарды бекемлеу, түрлі милет уәкілдерінің тыныш тату жасауына қызмет етіп келген. Кекселерді хүрметлеу де инсаниліктің негізінде үлкен мәнісі һәм мазмұны жәмленген. Перзентлеріміз қамалы, ана отан құдіретін, мәдениетіміздің дәрежесін, кекселерге хүрмет һәм ітібар болса, рухилығымыздың айдын келешегін белгілейді. Демек, жасыл көн нұранилері бар елге құт береке тарайды. Олардың жақсы ниеттілерімен елде тыныштық, жұртымызда абаданшылық, татулық хүкім сүреді. Ләжде сөзге шыққалар кексе әулет уәкілдерінің еліміздің гүлдеп жасынауы жолында істеген қызметтерін үлкен толқыланушылықпен сөз етті. Ақиқатында да жәмиетіміздегі жасыл көлдердің минет жолы, тұрмыстық тәжірибелері жастар үшін өрнек. Соның үшін де олар әр дайым ізде түрметте. Жаңа Өзбекстанда Пәруан һәм еркін жасайық ұраны астындағы қарисіздік байрамының 30 жылығын кең нышанлау оларды халқымыздың рухи мәнәви байлығын арттыру, олардың елімізге деген отанға деген құрметін, қызметін бұдан былай да бекемдеу, милеттер аралық достықты, татулықты бұдан былай да нығайту мақсатындағы мәдени массалық өткеріліп отырған бірінші дәрежедегі кекселерге, жасыл көн ветераны нұранилерге болған құрметтің мінекей бүгін районымызда белгілеп отырмыз. Әлбетте президентіміздің халқымызға деген үлкен ітібарының ақыретінде республика район басшыларының жасыл көлдерге деген үлкен диққатының нәтижесі деп білеміз. Әлбетте бұнда еліміздің социалдық экономикалық рауажануында ұлыма кексілердің рөлін, әһмиетін оның жастарымыз тәрбиесінде, әйел қыздар істері бойынша мәселелерінде үлкен жауапкершілікті уәзіпаларды атқаруда біз кексілердің орны үлкен ұлы. Сондықтан да мінекей бүгінгі байрам мүнәсібетінде районымыздағы келбетінің өзгеруі, социал экономикалық дәрежесінің рауажануы, халқымыздың тұрмысының абаданлығының артып баруы біздің айқын куәсі боламыз. Қарешілігіміздің 30 жылдық байрамында бұл инсандар айрықша құрметке бөленді. Байрам мүнәсібетіменен қатынасушыларға район хәкімдігі тарапынан сауғалар тапсырылды. Мәдениет тарау қызметкерлерінің атқаруындағы концерт бағдарламасы байрамның хақиқи қуанышына айланды.
Өзбекстан Республикасы қарайсызлығының 30 жылдық байрамын бүгін Өзбекстанда жасап, һәм міндет етіп отырған 130-дан астам мемлекет өкілдері де көтерінкі рухта белгілемекте. Әрбір инсан мәпінің қорғалуы һәм мақсаттарының әмелге асуы үшін кең имканиятлар жаратылған мемлекетімізде 140-ға жақын милли мәдени орайлардың нәтижелі жұмыс алып баруы, өз ана тілі, мәдениеті, көркем өнері, өнерменшілігі һәм милли қадіриятларын раваждандыруға мүмкіншіліктердің тудырылуы һәр қилы мемлекет өкілдерінің жаңа Өзбекстандағы демократиялық өзгерістер һәм жаңалануларға ауызбіршілікті түрде үлес қосуына негіз болмақта. Өзбекстан Республикасы Конституциясының 4-ші статьясында белгілеп берілгеніндей, Өзбекстан Республикасы өз аймағында жасаушы барлық мемлекет һәм ел атлардың тілдерінің, үрпәдет дәстүрлерінің құрмет етілуін тәмінлейді. Олардың раужлануы үшін шарайат жаратады. Қарайсыздықтың дәстүрлі күндерінен ақ мемлекет саясаттың өзіне тән жолы іслеп шығылып, мемлекет кеңпейліктің тұрақты раужлануына негіз жаратылды. 30 жылға толған қарайсыз мемлекетіміздің раужлануында әрқилы мемлекет өкілдерінің де үлесі бар. Бүгінгі күнде толықта һәм ауызбіршілікте жасап отырған туысқан халықлар Өзбекстанда олар үшін жаратылған кең имканиятлардан міннеттар екенлігін міне осындай байрам күндерінде толқынлану менен тілге алды. Өзбекстан Республикасының қарасылының 30 жылдық байрамы ұлы нышан, ұлы дабары білен белленер. Біздің халқымыз бүгін қуанышлы, шатлықлы күні байрам белленер. Себебі Өзбекстан Республикасында жасаған әхлі милләтлерінің әхлітіні өзінің ене тіліне оқымағы, тұрмышы шертлерінің қоғылышмағы, олардың дүния цивилизациясында өз орны ие болмағы үшін кең мүмкіншіліктер төрелгендігіне қуаныш білен айтасымыз келер. Аралбай этномәдени ареалында жасаған Өзбек, Түркмен, Қарақалпақ, Қырғыз ва бейлігі доғылық халықтарының өкілдерінің Өзбекстан юрдына жашамағы, бұлардың ағзыбіршілікті юрдымыздың байрамын кеңінен нышанламағы өз үшін бір ұлы бақыт десегім жаңылмайар. Себебі десең, бүгін Өзбекстан тәзе құрылған дәуірімізді, Өзбекстанның тәзе құрылған Өзбекстан дәулетіміздің өсіші, дүния цивилизациясына өзінің орны ие болғандығын, һәм де бұл дәулетіміздің келешегінің биік парлақтығы біз жастардың еліне деген құрметті президентіміз нықтап кетіпті. Әлбетте шейле, шу көп милләтлі халқың бір ағзасы сипатында шуны айтасым келер, біз жастар бүгінгі ватанымыз, ватанымыздың келешегі топырағы үшін өзіміздің рахметіміз, өзіміздің біліміміз білен рахмет шекіп, оның келешегі үшін жан шексек, әлбетте дәулетіміз мұнан бөйле ұрыважланыр, өсер келешекте, келешек жастардың өз ықпалын чөзмек үшін, өзлерінің білімлі жолларын сайламак үшін, бір қарасыз жолды сайламак үшін бір жолын ачылғандығын яңа да бір кедек нықтатымыз келер. Біз Өзбекстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығын алғалы бері әлемді таң қалдырып бағындырған ұлы бабаларымыздың ғұламаларын қайта оралдырып, осындағы барлық халық өкілдері бірге тату тәтті жасап, әрі қарай Өзбекстанымыздың өркендеуі үшін сүбелі үлесімізді қосып келеміз. Біздің Өзбекстанымызда көп ұлтты халықтар жасайды. Соның ішінде біздің қазақ ұлты өкілдері де өздерінің тілін еркін пайдалануға, өзінің салт-дәстүрлерін еркін мүмкіндігінше пайдалануға мол мүмкіндіктер жаратылып берілген. Әсіресе атап айтсақ, Өзбекстанымызда 6 жоғары оқу орнында қазақ тілі және әдебиеті тәлім бағдары бар. Біздің балаларымыз осы қазақ тілінде білім алып, Өзбекстанымыздың шар тарабына өздерінің сүбелі үлестерін қосып келе жатыр. Абайша айтқанда, сенде бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалан деген сияқты, әрбір азамат өзінің отан үшін, отан алдындағы борышым деп біліп, ол елдің өркендеуі үшін сүбелі үлес қосады. Мінекей соңғы жылдарда біздің Өзбекстанымызда ауылдарда, қалаларда жаңа-жаңа зәулім үйлер құрылып, биік-биік белестерді бағындырып келе жатыр. Баршаңызды ұлы тойменен құттықтаймын. Халықтар достығы ары қарай жалғаса берсін, Өзбекстанымыз өркендей берсін. Милли мәдени орайлар, милли қадіриятларды сақлау һәм раваждандыруға Өзбекстанда жасап, міндет етіп отырған түрлі мемлекет өкілдері арасында өзара құрмет һәм сенімді бекемдеуге өзлерінің лайықты үлесін қоспақта. Я хочу выразить огромную благодарность руководству нашей страны за то, что действительно труд корейцев тоже очень высоко оценивается. Даже очень многие корейцы награждены высокими наградами. Но я хочу сказать только даже вот про вот эти последние
2-3 дня. Двое корейцев наших, это Роберт Сергеевич, тренер по тхэквондо, и учительница школы Тахиаташ, учительница по русскому языку и литературе. И она же является заместителем председателя Ассоциации корейцев Каракалпакстана. Вот, награждены значками в честь независимости Республики Узбекистан. Это высокие награды. Мы гордимся, что живем в такой замечательной стране. Наша страна самая лучшая в мире во всех отношениях. И политической обстановке, и то, что вот у нас тихо, спокойно и солнечно, и в прямом, и в переносном смысле всегда. Спасибо огромное. Спасибо нашему президенту за то, что вот обеспечивает нам все это. Спасибо. Бұл әзіз ватан бәршеміздігі. Мақсетіміз бір, ватанымыз жалғыз. Міне осындай идеялардың түпкілікті мазмұнын түсінген 130-дан астам мемлекет өкілдері бүгін мемлекетіміздің ұлы келешегін құру, оның қарыссыздығын бекемдеу бағдарында бір жағдан бас шығарып, игілікті мақсаттарға қарай ұмтылуын давам етпекте. Бас низамымыз арқылы кепілденген тең құқық һәм кең имканиеттер болса, олардың күшіне күш, жігеріне жігер қосқан. İnsan miniyeti minin, aziz. Garesizlik jemisleri osunday qadir tapqan jerleserimiz misalında aykın közge taslanıp, dörütüşlük talantlarının elede bälentirek şoqqıdan jarqırauına tikar bolmaqta. Garesizlik mindizin 30 jıllığı qarsağında Prezident Parmanı minin Qarağalpaqstanlı 67 miniyet pidayları hürmetli ataq, orden ham medallarga miyassar bolğanı, siylik illerin ğana emes, xalqımızdın taraularda qolğa kirgizip atırgan tabıslarına berilgen baqa. Ayrıqşa itibardın biliksiz sıfatında hammemizde de quanışqa böledi. Jaŋa Özbekistan qaharmanı ларның бири хакында сөз итемиз. Тишлауриң садиба Тохта, тохтап тур. Э күннәрем миләр, тишлауриң садиба. Şotan omele toğe grep tore tenge grep tore tenge Ene so Musa Senyar'ın parkam süyürdü. Yen ayarladın jerem süyüründü. Sündün mü? Musa Senyar'ı Karalpak'tın namalarının içinde yen şıngı. Bunu aydalmağın baksın, özün baksıman de baydı o bulmayın. Өмірдің үш паслы. Бүгін халқымыз кеулінен терең орын алған Қарақалпақ милли фильмлерінің бірі. Өзбек кино милли агентлігі Қарақалпақ фильм киностудиясы тарапынан суретке алынған дөрөтпеде атақлы Ешен бақсының өмір жолы кең сәулелендірілген. Оның қой бағып жүрген балалығынан тап бақсышылық өнерін үйренгенге шекемгі дәуірлерін ұлыма алғанда жаслығын шеберлікпенен ойнаған бақсы Оралбай Отанбетов. Бүгінгі күнде 100-ден астам Қарақалпақ милли намалары һәм сазларының шебер атқарушысы. Қарақалпақ ала мойнақ дутарын қолға алғанда 13-14 жаслар шамасында еді. Сол уақытлары Хожелі районында өз жұмысын алып барған қарадәлі дутаршылар ансамблі құрамында дәстеп ұстазы Меңлібай Пірназаровтан сабақ алды. Қазіргі уақытта Өзбекстан халық бақсысы Ғарадин Өтемратов пенен ұстаз шәкірт тұтынып, Қарақалпақ бақсышылық өнерін кең ен жайдыру. Бай милли мирасларымыз Қарақалпақ нама һәм сазларын келешек аулатқа жеткеру жолында өнімлі бейнет етіп атыр. Хақиқатында да Оралбай өзінің ынталылығы менен сол оқып отырған дәуірінен бастап қазіргі шекем еле сол қасымда сол тәжірибе үйрену бойынша сондай бір жақсы талантлы шәкіртім сыпатында көзге көрініп келмекте. Оның қалай берсе міне ұлы зыбан көрсетуі бар Қарақалпақстан телеканалының. Міне осы жерде қазір 15-ке жақын дастанларды түрлі бақсы жасларымыздың атқаруында со телевидениенің алтын фондына жазып қалдырып жатырмыз. Бұл жерде де Оралбайдың маған көрсетіп отырған жәрдемі жүде ұлы. Әр тарапымен міне жас кішіменен қасыңда жәрдемші болса, жұмысларыңа сәл жеңілірек болады. Міне соған қарамастан өзі де ынталы, соған қызыққан, осы нәрселерден жақсы-жақсы нәтижелерге ерісуді қалайтұғын, жуырып-жортып өзінің со бар талантын жұмсағысы келетұғын жастарымыздың бірі. Қане келестірілген мәдениет мектебімізде де қазіргі уақытта көплеген шәкірттер даярлап шығармақта.
Өз нәубетінде Оралбайдың минетлері ғарисізлігіміздің 30 жылыға қарсаңында инабатқа алынып, достық орденімен сыйлықланды. Қарисізімді ерскеннен кейін азыр мына көркем өнерімізге басшылық, жыраушылық деген өнерлерімізге үкіметіміздің жаңадай назары қатты қаратылып, мінекей азыр қаншама бақсылар фестивальдары болып отырды. Міне алдымызда мінекей Qaraqalpaqstanımızda ötkərilətin boldu baxçılar xalqaralıq festivalı. Bizə sonu görüb qatlı qoanıb atırmız. Mini qarəsizliyimizin 30 illiyinə baylansı mini prezidentimiz tərəfindən dostluq ordeni ilə sıylıqlanıbatman. Buğan juda qoanışlıman. Bizlərin baxçılıq tarağımız Ahmet baxçıdan teatr qoy ustazdan şagirdge, şagirddən şagirdge deyib Ахымбет бақсыдан Муса шыққан болса, Муса бақсыдан Ешшан бақсы шыққан болса, міне сол Ешшан бақсылардың шәкірттері, міне менің ұстаздарым Қайратдин Өтемұратов, марқұм болып кеткен Меңлібайға Пірназаров, Тұрғанбайға Құрбанов, соқсаған үлкен ұстаздардан мен тәлім тәрбие алдым. Мен де әлбетте сол ұстаздардан алған тәлім тәрбиені шәкірттеріме үйретіп отырмын. Қолымнан келгенше. Менің мақсатым бұл бақшылықтың дастаншылығын ырауаждандыру. Шәкіртім Оралбайдың достық орденіне лайық деп табылуы біздер үшін үлкен қуаныш болды. Әлбетте ұстаздың аты шәкірт арқалы шығады деген ата-бабамыздан гәп бар. Міне осындай минетлерімізді сондай жоғары дәрежелерге жеткеріп отырған шәкіртлерімізден міне ұстаз сыпатында өзім де сондай қуаныштымын, разымын. Сондай бұлардың алып барып отырған жұмыстарына елі де үлкен табыстар тілеймін. Оралбай қазіргі уақытта Нөкс қанегелестілген мәдениет мектебінде жас талант иелеріне сабақ береді. Өзі жас болғанымен өзіне жараса атқару ұсылы, педагогтық тәжірибесіменен бірқанша шәкіртлерді де даярлап шығарды. Әлбетте ұстазы хақында олардың толып тасып айтатұғылары көп. 2008 жылдан бері ұстазым Оралбай Отанбетовке шәкірт түстім. Сол инсанның атқарған қолшықларынан, дастанларынан, сазларынан әуес етіп, Аллаға мың шүкірлер болсын, осы дәрежеге келіп, біздер сол халықтың ішінде жас бақсы болып танылып отырмыз. Енді ұстазымыз мемлекеттік сыйлыққа ерісіп отырды. Бұдан мен қатты қуаныштымын. Біздерге жақсы бір жаңалық, күтілмеген бір сауға болды. Кемтарлықпен айтқанда азылкем минетлер деп айтамыз, бірақ ұстазымыздың минетлері азылкем деп айтуға болмайды. Әуес етіп ұстазымызға біздер ғана осындай минетлерді сілеп, жолын берсін деп тіленіп қаламыз. Мендегі ең қуанарлы нәрсе біздің ұстазымыз Оралбайға Отанбетов өз қатты шәкіртлеріне ықылас етіп үйретеді. Әрбір наманың ырғақлары, оның әрбір қосықтың айтылуы, шертілуі, әмесін толық етіп үйренің деп, соларды біздерге меңгеруге жәрдем береді. Инсан сыпатында міне шәкіртлерін өмірге тәрбиелауда, инсанлармен қандай істесу, адамлармен қайтып сөйлесу, өмірді қайтып жасау, осының бәрін біздерге қосық үйретуден бір қатарда алып барады. Қарақалпақ халықнамаларының дүрітілуі өзінің ұзақ өтміштегі тарихи уақияларына ие болып, бұл намалардың қосық тексті менен бірге аламойнақ дутар сазларында жаңлап, мүлі көркем өнеріміздің қайпілесуі әм жаңа намалар менен байып баруында. Әсірден әсірге өтіп, халқымыздың даналығын өзінде сақлап келген, тыңлағалардың кеулін кәмілікке шақыратығын халық қосықларының келешек әулетқа жеткерілуінде қаһарманымыз сияқлы айрықша қабілетті бақсыларымыздың қызметі үлкен әлбетте. Өзбекстан Республикасы үкіметінің айрым қарарларына сырт ел бұқаралары һәм бұқаралығы болмаған шақсылардың Өзбекстан Республикасында болу тәртібін жетілістіруге қаратылған өзгерістер хақында. Осы жылдың 30 август күні Өзбекстан Республикасы министрлер кабинетінің қарары қабыл етілген еді. Қарардың орындалу тәртібі қалай әмелге асырылады? Тикарнан қарарда нелер көрсетілген? Хабаршымыз бұл хақында өз репортажында сөз етеді. Мағлұмат орнында айтып өтетін болсақ, қазір күнде Қарақалпақстан Республикасында 739 шетел пұқаралары, 1496 пұқаралығы болмаған шақсылар тұрақты есапта тұрады. Қарақалпақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі миграция һәм пұқаралықты рәсімилестіру басқармасы тарапынан осы жылдың ішінде елімізге 50 шетел пұқарасы мұрат етіліп, 328 шетел пұқарасының виза мүддеті ұзайтылды. 14298 шетел пұқарасы уақытыншалық есапқа алынған. 2021 жылдың 30 август сәнесіндегі Өзбекстан Республикасы
Республикасы министрлер кабинетінің Өзбекстан Республикасы үкіметінің айрым қарарларына шетел мемлекет бұқаралары һәм бұқаралығы болмаған шахсылардың Өзбекстан Республикасында болу тәртібін жетілдіруге қаратылған өзгерістер хақындағы қарары қабыл етілуіменен Өзбекстан Республикасы министрлер кабинетінің 1996 жылы 21 ноябрьдегі шетел бұқаралары яки бұқараламаған шахсылардың Өзбекстан Республикасында болу тәртібі транзит тәртіп деп өту хақындағы 408 салы қарардың 6.5 статьясы бекар етілді. Яғни бұл статья не хақында айтылған еді? Карантин енгізілген аймақларда уақытынша сайтуғын шетел бұқаралары, яки олардың үй-жай иелері, лауазым шахслар, карантин мүддеті тамам болғанға шекем, Өзбекстанда жасау мүддетін бұзған жағдайда әкімшілік жауапкершілік тартылмай тұрған еді. Енді осы жылдың 30 августағы министрлер кабинетінің 549 салы kararımın ususlata bikar edildi. Yani bu taza kararda ne hakkında ayrılan? Bunda Uzbekistan Respublikası'nda vaktinçe cezası batırgan, vize müddetine cezası batırgan, vize müddet tamam bolgan jadayda, tamam bolu altında turgan çetir paralar bolsa, osu jıldın 10 sentyabr gününe çıkayım, Uzbekistan Respublikası'nın şık kuvveti görük, yakı olmasa vize müddetini uzaytırı, yakı vaktinçe cezası müddetlerini uzaytırı için Aymak Şıksı Bölümü, Migrasiyanın Pukalıklı Rasmi Üniversitesi Bölümlerini müracaat etu kereklige aytıp ötülgen. Sonun menen birge karantin müddeti tamam bolgan aymaklarda Özbekistan Respublikasına 30 gün müddetke vizasız turistik elektron viza arkalı kirip kelgen şetel pukaraları fizikalık hem yuridikalık şahsı arkalı Aymak Şıksı Bölümü, Migrasiyanın Pukalıklı Rasmi Üniversitesi Bölümlerini müracaat etu kerekligini eskertemiz. Sonunda osu 549 salı karar 2021 жылдың 10 сентябрь күнінен бастап күшке кіреді деп белгіленген. Демек, бұл қарар елімізде қызмет сапарымен жүрген сырт ел бұқаралары һәм меймандары үшін және де жауапкершілік жүктейді. Қанеге айтып өткендей, қабыл етілген хүжет декарында іс тұтпаса, заңға қайшы келеді, оның жағдайлар келіп шығуы табиғи. Құрметті бұқаралар һәм еліміздегі меймандар, санаулы күндер қалды, уақытын үнемді пайдаланып, заңға мұвафық әрекет етуді есіңізден шығармаңыз. Биылғы жоғары оқу орындарына оқуға тапсырған жастардың ұзақ уақыттан берілі күткен мәуреттері келді. Яғни мемлекеттік тест орайы жоғары оқу орындарына тест тапсырған абитуриенттердің тест сынақтары нәтижелерін мәлім етті. Хабарыңыз бар, осы жылдың август айында еліміз жастары жоғары оқу орындарына студент болу үшін тест сынақтарын тапсырған еді. Олардың тест нәтижелерін асығыстықпен күтіп жүргенлігі де бар гап. Міне көпшіліктің күткен мәуреті жетіп келді. 2021-2022 оқу жылы үшін жоғары оқу орындарының бакалавриат тәлім бағдарына кіру тест сынақтары бойынша таңдау нәтижелері 3 сентябрь күні сағат 15:00-ден бастап мемлекеттік тест орайының арнаулы сайтлары һәм Telegram-дағы ботлары арқалы жариялана басланды. Сы 2021 жылы пайтақтымыздағы 47-ші салы қанекелестірілген мектепті бітірдім һәм 5 жөнеліс бойынша оқуға тапсырдым. Һәм 133-35 балл менен Нокс мемлекеттік педагогика институтының математика һәм информатика жөнелісі бойынша оқуға грант карында кірдім. Бұл жылы тест сынақлары әділдікпенен алып барылды һәм өзімнің сол білген һәм таярлықта таярланған тест сұраулары түсті. Һәм бұл тестте мен онша қиналмадым. Осы орында ұстазларыма минеттаршылығымды білдіріп өтемін. Келешекте жоғары оқу орнын бітіріп, мемлекетімізге пайдасы тиетұғында инсан болып жетілсемін. Хақиқатында да бүгін көпшілік шаңырақта қуанышлы күн. Себебі перзентлері жоғары оқу орнына кіріп, студент болу бақытына мияссар болмақта. Әлбетте ата-ана үшін бұл да үлкен бақыт. Пайтақтымыздағы телеорай макам бұқаралар жиын аймағындағы Торсынбаевлардың шаңырағында да бүгін өзгеше күн. Шаңырақтың тұңғыш перзенті Азизбек жоғары оқу орынларының біріне грант декарында оқуға кіру бақытына миясар болып, жақынларын қуанышқа бөлемекте. Балам Азизбек жоғары оқу орнына кіріп, тест нәтижелері шығып атырыпты. Біздің шаңырағымызда үлкен қуаныш. Бұл баламызды енді келешекте ұсық оқу орнын табысты тамамлап, өзі еліне жауапкершілікті пайдасы тиетұғын инсан болып жетілсет деген тілектеміз. Һәм осы баламыздың оқуына кіруінде көптен көп жәрдем берген ұстазларына рахмет айтамыз. Тату жанындағы лицейде 2021 жылы бітірдім. Һәм де 5 жөнеліс бойынша жоғары оқу орнына тапсырдым. Һәм де Қарақалпақстан мемлекеттік университетіне грант декарында оқуға қабыл етілдім. Бұның үшін ұстазларыма һәм де мені
Оқуға кіруіме тілектес болған хәмеге рахмет айтамын. Бүгін оқып білім аламан, бір кәсіптің маманы боламан деген жастар бар екен, оларға мемлекетіміз тарапынан барлық мүмкіншіліктер жаратылған. Тек қана олардан өз үстінде ізденуі һәм азғана ұмтылыс талап етіледі. Өзбекстан Республикасы Бас прокуратурасы жанындағы экономикалық жинаятларға қарсы күресу департаменті, Қарағалпақстан Республикасы басқармасы, әм басқа да тиесілі мекемелерменен біргелікте орынларда бақалардың тұрақлығын тәмелеу мақсетінде азық ауқат ярмаркалары шүлкеместірілмекте. Адыздан дастурханға шекем сүренімінен арзанластырылған азық ауқат ярмаркасы бүгін диқан фермерлеріміздің өнімлеріменен толтырылған. Bayram yarmarkalarında dihalarımızın yetiştirgen türlü meyvelerin dasturxanımızğa tartıp, onu öz yerimizde yetiştirgen önümler menen toltıruğa ayrıqşa etibar qaratılğan. Sondayaq jıl davamında xalqqa azıq-ovqat önümlerini üzlüksiz jetkerip beruwde dihalarımız qatarı ispermerlerdiñ de orny ayrıqşa. Departamenttiñ jardeminde bunday awıl qojalığı yarmarkaları tek orayliq bazarlarda emes, balkim eñ şetki aymaqlarda da şölkilmestirilmekte. Şınbay rayonlıq bölümi ham rayonlıq prokuratura menen birgelikte şölkilmestirilgen azıq-ovqat yarmarkası Dihan fermerler tarafından yetiştirilen türlü meyve palız, bau bakşa hem jergilikli ispermerlerinin özlerine de sep şıxarılgan önümleri menen her kaşangıdan da köbrek toltırıldı. En basılısı bakaların ösüp ketpeuine de ayrıqşa etibar qaratılgan. Elbette bu rayon halkının bayramda hem demalısı keuldegidey ötkeru üşin islenip atırgan ameli isler. Sondayaq rayon halkının madeni hem ruhi demalı üşin türlü ilajlar da şölkilmestirildi. Rayonlıq madeniyat bölümü de bu ilajğa özlerinin ülesilerin qostı. Халық үшін ең зәрулі болған көш, он, майық, құмшекер, өсімлік майының бақаларының текарсыз асып кетуінің алдын алу мақсетінде Қоңырат районы әкімлігі Өзбекстан Республикасы бас прокуратурасы жанындағы экономикалық жинаятларға қарсы күресу департаментінің райондық бөлімі мемлекеттік салық инспекциясы тарапынан Қоңырат диқан базарында да ауыл қожалығы өнімдері ярмаркасы шөлкілместірілмекте. Онда райондағы істеп шығару һәм қайта істеу қарқыналары диқаншылық, шаруашылық, құшылыққа қанегелестірілген фермер қожалықтар тарапынан жетілістірілген өнімдер арзан бағаларда сатылмақта. Еліміз қарыштырылғанның 30 жылдық майрамы мұнашебетімен Қоңырат диқан базарында ауыл қожалық ярмаркасы шөлкілместірілді. Ярмаркада барлық ауыл қожалық өнімдері арзан бағада сатылмақта. Мысалға айтатын болсақ, картошка 3.5-4.000, пияз 2-2.5.000, көш өнімдері 44.000-ден сатылып тұрды. Сол еліміздің, халқымыздың байрамды жақсы күтіп алуы үшін біздерде өз қызметтерімізді қылып атырмыз. Базарымызда да затлар арзаншылық, диқаншылықтарымыз көп, Құдайға шүкір. Со үйлерімізге байрамға затлар алып атырмыз. Рахмет осыны шөлкілместіргендерге. Орларда өткеріліп отырған сауда ярмаркасындағы барлық өнімдер санитария ветеринария лабораториясы қызметкерлері тарапынан тексеруден өткелгеннен кейін ғана сатуға рұқсат етілген. Бұл өз нәубетінде азық-ауқат қауіпсіздігін тәмелеуге қаратылған іті бар. Биыл Өзбекстан Республикасы қарессіздігіне 30 жыл толды. Бұл ұлы сәнені халқымыз қуанышлы түрде байрамлап атыр. Байрам шатлықтары орындарда халық сейілдеріне ұласқан. Мемлекетіміз басшысының пәрманымен 1 сентябрьден 5 сентябрь аралығында қарессіздігіміздің 30 жылдық байрамы мүнәсібетімен дем алыс күндері деп белгіленген еді. Міне осы дем алыс күндерін еліміз бұқаралары қалай өткеріп атыр. Бұл хақында хабаршымыз өз репортажында сөз етеді. Paytaxtımız künnen künge şıray aşıp, özünün zamanı körnüsüne iyi bolmaqta. Barlıq orlarda ülken-ülken kuruluslar ameliye asılıp, misli körülmegen dərəcetegi abadanlastıru jumıslarda alıp barılgan. Əsiresi bayram siyillerine arnalgan orlar özgeşe tüske yenip, atırap aymaq şıraylanıp, kozalıqqa bölengen. Demek, haqiqi bayramның napesi insanlar keulinen jüreklerge köşkendey. Әлбетте bunun негізі еліміздің ауызбіршілігі, тыныш татулығы тикарында ерскен жетіскелігі десек қателеспеген боламыз. Еліміздің ұлы байрамы болған қарессіздігіміздің 30 жылдық күніне арнап, халқымыз үшін демалыс жариялаған еді. Міне осы демалыс күндерінде пайтақтымыз тұрғылары қаламыздың пайызды орларында сейілдерге шығып, байрамды және де қуанышты һәм мазмұнлы күтіп алмақта. Кімісі шаңырақ ағзалары менен, кімісі дос яралары менен кеулі түрде байрам қуанышларын сезінбекте. Бүгін міне біздер шаңырақ ағзаларымызбенен біргелікте демалыс күні айналып шықтық. Өзбекстан Республикасы қарессіздігінің 30 жылдық ұлы байрамымен міне бүткіл мемлекет бойлап 5 күнлік демалыс күні деп белгіленді һәм берілді демалыс. Демалысына үнемді пайдаланған қалды. Бүгін шаңырақ ағзаларымызбенен
Nüks Kalası boylap aynı olmaktamız. Her türlü parklerde bulduk. Bugün de Sovetski Müzeyi etrafında kütübüşe oyunlarda oynayıp bala şakalarımızın aynı olmuşuz. Usul şıp söylediğimizden paylanan kaldı. Bütün halkımızı, kardeşlerimizin otuzluk paylanmıyor. Şünki önümüzde kutluyumuz. Өмірімізді мазмұны келешегіміздің дауамшылары болған кішкене балаларымыздың да қуанышында шек жоқ. Олар да байрам нәпесін сезініп, қуанышқа, шадлыққа бөленбекте. Бұл байрамның өзгешелігі сонда елімізде түрлі тарауларда қызмет етіп отырған ел пұдайларына құрметті атақтар берілді. Бұл әлбетте әрбір пұқараның ерсіген жетістігі, міндетінің нәтижесі десек болады. Осындай ел пұдайлары да шаңарақ ағзалары менен бірге байрам сейілдерінде жүргенінің куәсі болдық. Міне бүгін халқымызда байрам болып отыр. Әрі сізге ескеріңіз. Осы халқымыз үшін мемлекет тарапынан байрам кейіпетін зор өткізу үшін көптеген шараттар жасалған. Демалыс орындары. Мен де достарыммен бүгін байрам кейіпетінде айланып демалу үшін шықтым. Әрі сізіңіздің 30 жылдығымен шын жүрегімнен құттықтаймын. Еліміз көп мүлетлі қалқ, яғни түрлі мүлет уәкілдерде ұлы күнді тойлап, қалқымыздың мүлі, мәдени мирасларына, үрп әдет дәстүрлеріне қызығып, саяхат етпекте. Біз саяхат барысында шет елі пұқаралар менен де ұшасып, сөйлестік. Узбекистан is very nice country. We have been here for 10 months now. Өзбекстан ажайып мемлекет екен. Мен Нөкс қаласында болып өткен байрамда қатынастым. Байрам зор болды. Ақырғы 3 жылда мемлекетіңіз жүда жақсы һәм тез рауырланды. Мен тек Нөкс қаласы емес, Қарақалпақстанның басқа да қалаларында болдым. Бұндан басқа Хорезм, Анджа, Мойна қалаларында болып, бұл жердегі рауырлануларды өз көзімменен көрдім. Мемлекетті рауырландыру үшін көплеген іс-әрекеттер алып барылмақта. Біздер меймандос халқыңызға рахметлер айтамыз. Әлбетте, әр жылғыдан да өзгеше рухта өткеріліп отырған ұлы байрам барша инсандар көңілінде мәңгі сақланып қалары анық. Бүгінгі бағдарламамыздан орын алған хабар һәм репортажлар осылардан ибарат еді. Және эфир арқылы көріскенше, сау саламат болыңыз. Қарақалпақстан хабар айын бақылау орайының бізге берген мағлұматына қарағанда 4 сентябрь күні республикамыз аймағында хауа лағат бұлтлы болып, жауын шашын болуы күтілмейді. Самалдың бағыты шығыстан батысқа өзгеріп, секундына 7-12 метр тезлігінде еседі. Айрым орынларда самалдың тезлігі секундына 17-22 метрге жетеді. Үстірт тегісілігінде хауаның температурасы түнде 12-17 градус, ал күндізгі уақытлары 25-30 градус жылы болады. Мойна, Қоңыратан, Бозатау районларында хауаның температурасы түнде 15-20 градус, ал күндізгі уақытлары 26-31 градус жылы болады. Қалдыкөл, Шоманай, Хожелі районларында хауаның температурасы түнде 17-22 градус жылы, күндіз 27-32 градус жылы болады. Тахиятас кегелі һәм Нөкс районларында хауаның температурасы түнде 17-22 градус, ал күндіз 27-32 градус жылы болады. Тақтакөпір, Қараөзек, Шымбай районларында хауаның температурасы түнде 15-20 градус, ал күндіз 26-31 градус жылы болады. Амудария, Беруни, Еліқала һәм Төрткіл районларында хауаның температурасы түнде 18-23 градус жылы, күндіз 28-33 градус жылы болады. Пайтақтымыз Нөкс қаласында хауаның температурасы түнгі уақытлары 17-19 градус жылы, күндіз 28-30 градус жылы болады.